Солтүстік Қазақстан облысында амнистияға 255 адам ілікті. Алғашқылары осы айда бостандыққа шығады. Яғни қабылданған жаңа заңға сәйкес 52 азамат отбасымен қауышса, қалғандарының жазасы жеңілдейді. Тақырыпты өңірдегі әріптесім Самат Қайырденұлы жалғастырады. Давай, Шастик. Ну, давай морковку погрызем. Вот так молодец. Петропавлдық Светлана Таранина аяғын шалыс басып, 4 жылға темір торға тоғытылған. 39 жастағы әйел әзір жазасының 10 айын ғана өтеді. Түзету мекемесіндегі күндерін құр өткізбейді. Жұмысқа орналасып, міндеттелген төлемдерінен түбегейлі құтылған. Жаңа заңға сәйкес оған рақымшылық жасалып, жаза мерзімі қысқартылды. Так получилось, что я взяла нож в руки и ударила сожителя. Отбасында жанжал шығып, бірге тұрған адамды пышақпен жарақаттап қойдым. Бұл ісім үшін өкінемін. Оның үстіне үйім осы түзету мекемесіне жақын жерде орналасқан. Яғни бұрын терезеден колонияға қарайтынмын. Ал қазір бәрі керісінше. Абырой болғанда рақымшылыққа ілініп, жазамның үштен бірі қысқартылып жатыр. Енді бұйыртса туған туыстарымен 2023 жылы қауышатын боламын. Бүгінде солтүстік Қазақстан облысында 5 түзеу мекемесі бар. Оларда ұзын саны 1200-ден астам адам жазасын өтейді. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай қабылданған заңға сәйкес 255 адам амнистияға ілінді. Алғашқылары жақын күндері бостандыққа шығады. Арнайы жұмыс тобы құрылып, материалдар әлі де жинақталып жатыр. Бірнешесі жақын күндері сотқа жібереміз. Осылайша олардың алғашқы легі 90 айында бостандыққа шығады. Жалпы 2016 жылы біздің өңірде 110 адамға рақымшылық жасалған болатын. Қоғамға қауіпті қылмыскерлер бостандыққа жіберілмейді, өйткені оларға кешірім жоқ. Мамандардың айтуынша көбіне жүкті әйелдерге, мүмкіндігі шектеулі жандарға және зейнеткерлерге рақым етілмек. Мұнымен қоса өңірде 98 адам пробация қызметінен есептен шығарылатын болады. Самат Қайырденұлы, Руслан Әлиев, Петропавл, Хабар 24.